қазақстан республикасының білім және ғылым министрлігі қарағанды техникалық университеті құрылыс материалдары және технология кафедрасы тақырыбы негіздер мен іргетастарды күшейту пәні ғимараттар мен үймелектерді қайта құру технологиясы дәріс жоспары біріншісі негізді күшейту туралы жалпы мағылматтар. екіншісі негізді күшейту тәсілдері үшіншісі іргетасты күшейту туралы жалпы мағылматтар. төртіншісі іргетасты күшейту тәсілдері негіздерді күшейту ғимараттар мен ғимараттарды қайта қалпына келтіру кезінде бұрыннан тұрған конструкцияны қайта күшейту қажеттілігі туады жалпы күшейту конструкцияны толық немесе оның жеке элементтерінің көтергіш жағдайын жақсартуға бағыттаған шаралар жиынтығы күшейту уақытша және тұрақты болады уақытша реконструкция жұмыстары кезінде ғимарат конструкциясының беріктігі мен тұрақтылығын қамтамасыз етеді ал тұрақты күшейту оны пайдалану кезінде қосылған жүктемелерді тұрақты қабылдап алу конструкцияның күшейту жұмыстары күшейту жобасының жұмыстық сызбалары негізінде жүш жасалады негіздерді күшейту құрылыс жұмыстары ішінде іргетастар мен негіздерді күшейту көп қойындық туғызады мұндай жұмыстар кезінде көп қолданылатын әдістер негіз топырағын бекіту топырақты тереңнен тығыздау негізге жоғары қаттылық элементтерін жіберу негіз топырағын бекіту әдісінің тиімділігі аланның геологиялық жағдайына топырақтың физ механикалық қасиеттеріне іргетас конструкциясына ғимараттың нақты технологиялық жағдайына және берілуіне тағы басқаларына байланысты болады осы факторларға байланысты негіз бекітудің бірнеше әдісі қолданылады цементация әдісі ірі үгінділі ірі және орташа құмды топырақтар үшін силикатизация әдісі ұсақ түйіршікті ылғалдылығы нөл бүтін жетпіс бестен жоғары шанды сазды құмды топырақтар үшін битумизация әдісі құрғақ құмды тастақ топырақтар үшін смолизация құмды негізгі тереңнен тығыздау төкпелі құм Термобекту, топырақты күйдіру негізді армирлеу іргетастарды күшейту қайта қалпына келтіретін ғимараттардың немесе технологиялық жабдықтың іргетастары әртүрлі әдіспен күшейтіледі реконструкцияланып отырған объект іргетасының көтергіш қабілеті іргетастың материалы мен негіз топырағының төзімділік пен деформациялық мінездемелер арқылы анықталады ал қадалы фундаменттерде жергілікті сынақтардың қорытындыларын қолданады статикалық сынақ не тағы басқалары іргетас табанының өлшемін жүктеменің ауырлап кетуі негізінде негіз топырағының көтергіш қабілеті жеткіліксіз болғанда сонымен қатар пайдалану кезінде іргетастың бұзылуы болғанда үлкейту керек іргетастардың табандарын үлкейтудегі темір бетон рубашка өсіру жаңа іргетастың бөлек және толық төсемдері сияқты құралдар тиімді болып табылады іргетастарды бетон құрсау әдісімен күшейту темір бетон құрсау іргетасты жағалай қоршап тұратын құйма болып табылады қабықтың арматурасы кеңістік қаңқасын құрайды және міндетті түрде ескі іргетастың күшейту құрылымымен біріккен жұмысын қамтамасыз ету үшін күшейтіліп отырған іргетастың жалаңаш арматурасымен дәнекерленіп түйіседі жұмыс істеуші арматура құрсауды күшейтетін іргетастың шет жақтарынан орналастырады бірінші сурет іргетастарды бетон құрсау әдісімен күшейту сұлбасы біріншісі күшейтілетін іргетас екіншісі темір бетон құрсау үшіншісі күшейту арматурасы төртіншісі күшейтілетін бағана бесіншісі бағананың құрсауы іргетастарды өсіру арқылы күшейту өсіру арқылы іргетасты күшейту барысында оның табаның үлкейту бір екі және үш шақтан орындалады өсіру барысында рубашканы орналастырғанда ескі іргетастың жаланаш арматурасын жаңа күшейту арматурасымен дәнекермен түйістіруді қамтамасыз ету керек күшейтіліп отырған іргетастың бөлек жабындыларға тетіктер көмегімен жіберілген металл және темір арқалықтардың көмегімен іргетастың жүктеме бөлігін жеткізу өсірудің бір нұсқаларының бірі болып табылады екінші сурет іргетастарды өсіру арқалы күшейту бірінші күшейтілетін іргетас екінші арқалық үшінші түреу. төртінші таратушы Ростверк. бесінші домкрат мұндай жағдайда түреу жабындылары алдын ала есептеуге дейін домкраттардың немесе гравитациялық жүктеменің көмегімен бекітіледі арматураланбаған таспалы іргетастар іргетастың анкерленген денесіне және күшейтудің бетондалған есептік еніне арматура арқылы өсірілуі мүмкін таспалы іргетастарды өсірумен күшейту бірінші күшейтілетін іргетас екіншісі өсірудің арматура қанғасы. үшіншісі металл құбырлар төртінші шпураларіргетастарды төсеммен күшейту іргетастың жаңа төселген бөлігін ескі іргетаспен қатар орналастыруға болады бірінші күшейтілетін іргетас екіншісі қосымша іргетас үшіншісі бағана төртінші металды құрсау бесіншісі металды тіреу алтыншысы күшейту элементі іргетастарды мега қадасы көмегімен күшейту бір келкі емес деформациялары барысында іргетастардың күшейтудегі тиімді жабдықтардың бірі мега құрама қадалары болып табылады мега қадалармен іргетас құрылымын күшейткен кезде күшейтудің батыру реакцияларынан күштің қабылдануы тексерілуі керек олар үлкен мекеменің габариттерін қажет етпейді және қысылғаннан кейін бірден жұмысқа қосылады оларды орналастыру бойынша көп еңбек шығыны мен күшейту процесінде оның көтергіш қабілетін азайтатын іргетас табанының астынан уақытша қазан қазу осы қадалардың кемшіліктері болып табылады іргетастарды мега қадасы көмегімен күшейту бірінші күшейтілетін іргетас екіншісі таратушы элемент үшіншісі дом крад төртіншісі бесінші бас элемент Алтыншы қатарлы элемент жетінші қаданың астыңғы элементі іргетастарды тамыр тәрізді қадалардың көмегімен күшейту іргетасқа қосымша көлденен және тік жүктемені жеткізу барысында буро инекционды тамыр тәрізді қадалар тиімді болып табылады олар бұл жағдайда ростверк ретінде қолданылған іргетас арқылы бұрғыланады бірінші күшейтілетін іргетас екіншісі тамыр тәрізді қадалар іргетастарды Ростверкпен күшейту жабынды Ростверкті фундамент биіктігінен асырып немесе оның астына төсеу жолымен орындауға болады бірінші нұсқа құрсауды орнату немесе өсіру кезінде тиімді ол іргетастың арматурасын ростверктің арматурасымен байланыстыруды қажет етеді және іргетастың кеңейтілуі оның биіктігімен шамалас болғанда қолданылады іргетас астындағы жана Ростверк төсем едәуір көп қажет етеді және іргетастың кеңейтілуі оның биіктігімен шамалас болғанда. Оның зақымдануы кезінде. сонымен қатар оның табанының астындағы топырақтың әлсіздігі кезінде немесе қаданың зақымдануы кезінде қолданылады іргетастарды роствергпен күшейту іргетастың биіктігімен шамалас орналасқан роствергпен іргетасты күшейту біріншісі күшейтілетін іргетас екіншісі күшейту рост вергі. үшіншісі қадалар төртіншісі күшейту қадаларыіргетастарды қадалары. росвергпен күшейту сегізінші сурет таспалы іргетасты қадалармен жана ростверкті төсемен күшейту бірінші күшейтілетін іргетас екіншісі қадалар үшінші күшейту роствергі төртінші күшейту қадалары бесіншісі арматуралық торлар алтыншысы жазу стержендері жоғарыда айтылып кеткен күшейту әдістері реконструкцияланатын іргетасын табиғи негізге тірелуі кезінде әртүрлі материалдардан жасалған таспалы және бағаналы күшейту іргетастарының қадаға тірелуі кезінде қолданылады қадалы а және табиғи б негіздерде тастарды күшейту сұлбасы бірінші күшейтілетін тас. екінші күшейту рост вергі үшінші күшейту қадалары күшейту іргетастарының жабынды ростверктің көмегімен орындалатын қосымша қадалардың мысалдары жетінші сегізінші суреттерде көрсетілген іргетастарды рамалы жүйемен күшейту қосымша қадалар темір бетон немесе метал тарату арқалықтарынан тұратын жүйелі раманың көмегімен орындалатын ленталы және бағаналы іргетастарды күшейту сұлбалары 10, 11 12 он ші суреттерде көрсетілген біріншісі күшейтілетін іргетас екіншісі күшейту қадалары үшіншісі темірбетон арқалық төртінші темірбетон жастық бесінші ригель астына қағылған тетік рамалы жүйені орнатумен табиғи негізде қадалармен таспалы іргетасты күшейту біріншісі күшейтілетін іргетас екінші күшейту қадалары үшінші металды арқалықтар төртіншісі қабырға мегатипті қаданың әрбір бөлік элементінің есебі снип 2.0.3.0.1. нүкте нөл үш сызықша сексен талаптарына сәйкес анықталатын эксцентристпен көлденен майысуын есепке алатын қосылған элемент сияқты жүзеге асады бағаналы үрге тасты табиғи негізде металды арқалықтармен армирланған роствергті орнату арқылы күшейту бірінші күшейтілетін үрге тас. екіншісі күшейту роствергі үшіншісі металды арқалықтар төртіншісі күшейту қадалары яғни барлыға суретте көрсетілген Қадалы күшейтілген іргетастың есептеу модулі суретте көрсетілген а б бұ. а бұл есептеу сұлбасы б металдың орын ауыстыруының негізгі жүйесі табиғи негіздегі күшейтілетін іргетастың есептеу модулі суретте көрсетілген а және б а бұл есептің сұлбасы б бұл металдың орын ауыстыруының негізгі жүйесі қайта қалпына келтіретін ғимараттардың немесе технологиялық жабдықтың тастары әртүрлі әдіспен күшейтіледі реконструкцияланып отырған объект іргетасының көтергіш қабілеті іргетастың материалы мен негіз топырағының төзімділік пен деформациялық мінездемелер арқылы анықталады ал қадалы фундаменттерде жергілікті сынықтардың қорытындыларын қолданады статикалық сынақ және тағы басқалары. іргетас табанның өлшемін жүктеменің ауырлап кетуі кезінде негіз топырағының көтергіш қабілеті жеткіліксіз болғанда сонымен қатар пайдалану кезінде іргетастың бұзылуы болғанда үлкейту керек іргетастардың табандарын үлкейтудегі темірбетон рубашка өсіру жаңа іргетастың бөлек және толық төсемдері сияқты құралдар тиімді болып табылады темір бетон құрсау іргетасты жағалай қоршап тұратын құйма болып табылады қабықтың арматурасы кеңістік қаңқасын құрайды және міндетті түрде ескі іргетастың күшейту құрылымымен біріккен жұмысын қамтамасыз ету үшін күшейтіліп отырған іргетастың жалаңаш арматурасымен дәнекерленіп түйіседі жұмыс істеуші арматура құрсауды күшейтетін іргетастың шет жақтарынан орналастырады ғимараттар мен ғимараттарды қайта қалпына келтіру кезінде бұрыннан тұрған конструкцияды қайта күшейту қажеттілігі туады жалпы күшейту конструкцияны толық немесе оның жеке элементтерінің көтергіш жағдайын жақсартуға бағытталған шаралар жиынтығы күшейту уақытша және тұрақты болады уақытша реконструкция жұмыстары кезінде ғимарат реконструкциясының беріктігі мен тұрақтылығын қамтамасыз етеді ал тұрақты күшейту оны пайдалану кезінде қосылған жүктемелерді тұрақты қабылдап алу конструкцияның күшейту жұмыстары күшейту жобасының жұмыстық сызбалары негізінде жасалады. Құрылыс жұмыстары ішінде іргетастар мен негіздерді күшейту көп қиындық туғызады мұндай жұмыстар кезінде көп қолданылатын әдістер негіз топырағын бекту. топырақты тереңнен тығыздау негізге жоғары қаттылық элементтерін жіберу негіз топырағын бекіту әдісінің тиімділігі ауланың геологиялық жағдайына топырақтың физмеханикалық қасиеттеріне Әргеттаз конструкциясына ғимараттың нақты технологиялық жағдайына және берілуіне және тағы басқаларына байланысты болады осы факторларға байланысты негіз бекітудің бірнеше әдісі қолданылады цементация әдісі ірі үгінділі ірі және орташа құмды топырақтар үшін селикакатизация әдісі ұсақ жүкті. Ұлғадылығы нөл бүтін жүзден жетпіс жоғары шаңды сазды құмды топырақтар үшін битумизация әдісі құрғақ құмды тастақ топырақтар Смолизация. құмды Негізге тереңнен тығыздау төкпелі құм термо бекіту топырақты күйдіру негізді армирлеу темірбетон құрсау іргетасты жағалай қоршап тұратын құйма болып табылады қабықтың арматурасы кеңістік қаңқасын құрайды және міндетті түрде ескі іргетастың күшейту құрылымымен біріккен жұмысын қамтамасыз ету үшін күшейтіліп отырған іргетастың жалаңаш арматурасымен дәнекерленіп түйіседі жұмыс істеуші арматура құрсауды күшейтетін іргетастың шет жақтарынан орналастырады темір бетон құрсау әдісімен күшейту сұлбасы суретте көрсетілген біріншісі күшейтілетін іргетас екіншісі темір бетон құрсау үшіншісі күшейту арматурасы төртіншісі күшейтілетін бағана бесіншісі бағананың құрсауы өсіру арқылы іргетасты күшейту барысында оның табаның үлкейту бір екі және үш жақтан орындалады өсіру барысында рубашканы орналастырғанда ескі астын Жаланаш арматурасын жана күшейту арматурасымен кермен сүйістіруді қамтамасыз ету керек күшейтіліп отырған іргетастың бөлек жабындыларға тетіктер көмегімен жіберілген металл және темір бетон арқалықтардың көмегімен іргетастың жүктеме бөлігін жеткізу өсірудің бір нұсқаларының бірі болып табылады іргетастарды өсіру арқылы күшейту суретте көрсетілген біріншісі күшейтілетін іргетас екіншісі арқалық үшіншісі тіреу төртіншісі таратушы ростверк, бесіншісі дом крад мұндай жағдайда тіреу жабындылары алдын ала есептеуге дейін Дом домкраттардың және гравитациялық жүктеменің көмегімен бекітіледі арматураланбаған таспалы іргетастар іргетастың анкерленген денесіне және күшейтудің бетондалған есептігеніне еніне арматура арқылы өсірілуі мүмкін таспалы іргетастарды өсірумен күшейту бірінші күшейтілетін іргетас екінші өсірудің арматура қаңқасы үшінші металл құбырлар төртінші шпуралар іргетастың жаңа төселген бөлігін ескі іргетаспен қатар орналастыруға болады бір біркелкі емес деформациялары барысында тастардың күшейтудегі тиімді жабдықтардың бірі мега құрама қадалары болып табылады Мега қадалар мен іргетас құрылымын күшейткен кезде күшейтудің батыру реакцияларынан күштің қабылдануы тексерілуі керек олар үлкен мекеменің габариттерін қажет етпейді және қысылғаннан кейін бірден жұмысқа қосылады оларды орналастыру бойынша көп еңбек шығыны күшейту процесінде оның көтергіш қабілетін азайтатын іргетас табанының астынан уақытша қазан шұңқыр қазу осы қадалардың кемшіліктері болып табылады жабынды роствергті фундамент биіктігінен асырып немесе оның астына төсеу жолымен орындауға болады бірінші нұсқа құрсауды орнату немесе өсіру кезінде тиімді ол іргетастың арматурасын ростверктің арматурасымен байланыстыруды қажет етеді және үргетастың кенейтілуі оның бектігімен шамалас болғанда қолданылады іргетас астындағы жана Ростверк төсем едәуір қажет етеді және үргетастың кенейтілуі оның бектігімен шамалас болғанда оның зақымдануы кезінде сонымен қатар оның табанының астындағы топырақтың әлсіздігі кезінде немесе қаданың зақымдануы кезінде қолданылады мегатипті қаданын әрбір бөлек элементінің есебі снип екі нүкте нөл бүтін үш нүкте нөл бүтін бір сызықша 84, талаптарына сәйкес анықталатын эксцентрисиспен көлденен майысуын есепке алатын қысылған элемент сияқты жүзеге асады бағаналы іргетасты табиғи негізде металды арқалықтармен армирланған ростверкті, орнату арқылы күшейту Қадалық күшейтілген іргетастың есептеу модулі табиғи негіздегі күшейтілген іргетастың есептеу модуля. табиғи негіздегі күшейтілген іргетастың есептеу модулі есептеудің мұндай әдісіне топырақ сыртқы деформациялық орта ретінде қарастырылады бұл келесі параметрлермен сипатталады кво бұл негіздің барлық нүктелерінде бірдей қабылданатын табиғи негіздегі табанды іргетастың төсемі бойынша байланысындағы тік коэффициентімен қаданың үстіңгі жанымен көлденен коэффициент төсемінің байланысы мен, және қада табанының коэффициент төсемінің байланысымен төсем коэффициент мәні Харковский промстрой ни жобасының әдісімен анықталады қада айналасындағы негіз топырағының тұрақтылық есебі СНИП 2 17-77 талаптарына сәйкес жүзеге асады. Бұл табиғи негіздегі күшейтілген әркетастың есептеу модулі қолданылған әдебиеттер тізімі хамзин құрылыс процестерінің технологиясы 1997 жыл хамзин үймереттер мен ғимараттардың құрылыс технологиясы білім 1994 жыл теличенко Лапидус технология строительных процессов Соколов реконструкция жилых зданий КОСУМШЕ Адибит Черненко технология и организация. Монтажа строительных конструкций Атаев индустриальная технология строительства из монолитного бетона Жанайдарова технология возведения зданий и сооружений. Белецкий. Строительные машины и оборудование Ростов-на-Дону. Идун Нигазен Нагайту. Назарландзга Рахмет.